Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Мен Айнұр. Мен сіздермен бүгін өзім прыщиктен қалай құтылғанымды, безеуден қалай құтылған бір масканы көрсеткім келеді. Масканы жасау өте оңай, тез жасалады. Ол үшін бізге ас содасы қажет. Мынандай ас содасы. Бір шай қасық жетеді. Бір шай қасық ас содасын қосамыз. Сосын тіс пастасын қосамыз. Бір шай қасық. Тіс пастасының маркасы маңызды емес. Үйде қандай тіс пастасы бар, соны қолдана білесіздер. Осыншама жетеді. Енді ең соңғы ингредиент ол үйде сабын болса, сабын мынандай жидкое мыло деген сұйық сабын қоссаңыз болады. Менде душқа арналған гель бар. Соны қосамын, бір қасық. Гель де қоссаңыз да болады. Сұйық сабын да қоссаңыз болады. Бізге мынандай кремді құрылым алу керек. Қазір көрсетемін. Бір шай қасық қосып, тағы да біраз қосайын. 2 шай қасық душ гелін қостым. Міне осындай кремді құрылым болу керек. Осыны бетіңізге жағасыз. Бетіңізде бір 5 минут, 3 минут, 5 минут ұстайсыз. Содан кейін суық сумен жуасыз. Аптасына 1 кере, 2 кере жасасаңыз болады. Бұл безеулерге қарсы, прыщиктарға қарсы, беттер андай өте майлы терілерге арналған маска. Өте тиімді, өте керемет маска. Бұл маскамен сіз безеуден 1 айдың ішінде құртылып шығасыз. Андай безеудің іздері болса, безеуден қалған тыртықта дақтарды да кетіреді. Бұл керемет пилинг маска ғой. Аз көрсетейін, қалай жағылады екен көрсетейін. Осылай жағасыз бетіңізге. 3 минут, 5 минут бетіңізде осылай уқалап ұстайсыз. Уқалайсыз кішкене. Уқалап, 3 минут уқалап, содан кейін суық сумен жуып жібересіз. Артынан ылғалдандырғыш крем жақсаңыз болады. Қазір бетіме жағып көрсетемін. Бетіңізге осылай массаж қозғалыстармен жағасыз. 3 минут, 2 минут ұстайсыз. Ең көп дегенде 5 минут ұстайсыз, сосын суық сумен жуып жібересіз. Безеуді жақсы кетіреді, және қара нүктелер болса мұрын үстінде, оларды да жояды. Микробтарды өлтіреді бұл маска. Беттегі микробтар, безеу микробтардан пайда болады ғой. Сол микробтарды өлтіреміз. Міне мен 3 минут ұстадым, қазір сумен жуып жіберемін. Бетімді жуып келдім. Бетіңіз осылай ағарып, тазарып қалады. Аптасына 1 рет жасасаңыздар жеткілікті. Егер де өте проблемалы тер болса, аптасына 2 рет. Сау болыңыздар. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар.